Армыстар эфирде шарайна жаңылықтары студияда мен Ергелді Тілеуқұл. Бағдарымамыздың бас демеушісі Тенгри автокөлік салоны, Hyundai және Subaru Шығыс Қазақстан облысы бойынша ресми дилері. Бағдарламаның бас демеушісі Тенгри автокөлік салоны, Hyundai және Subaru Шығыс Қазақстан облысы бойынша ресми дилері. Тенгри авто, автосалоны Шығыс Қазақстан облысы бойынша Hyundai және Subaru маркаларының ресми дилері. Hyundai автокөліктері Европалық сапа мен жоғары деңгейлі жайлылықтың белгісі. Hyundai автокөлігін Hyundai Finans бағдарламасымен төмен пайыздық мөлшерлемемен сатып алуға болады. Subaru автокөліктері бұл жапондық құрылым, тұрақты толық жетек, EyeSight көлік жүргізушісіне көмек жүйесі мен қауіпсіздік жүйесінің комплексі. Subaru автокөліктеріне 2,040,300 теңге дейін жәрдемақы. Көлігіңізді ауыстыратын уақыт келді ме? Трейдинг бағдарламасымен өзіңіздің ескі көлігіңізді жаңаға ауыстырыңыз. Мекен жайы Өскемен қаласы, Сәтбаев даңғылы 62-3, телефон номері 8-7232-203-302. Медицина қызметкерлері күніне орай қала әкімі Ермак Сәлімов шаһарымыздың үздік дәрігерлерін құттықтап, төсбелгілер мен сертификаттар табыстады. Медицина қызметкерлері күні қарсаңында қаламыздың ақ халатты абзал жандары саланың өркендеуіне қосқан үлесі үшін марапатталды. Қаламыздың әкімі оларға табысты еңбегі үшін, жоғары кәсіби шеберлігі және ерен еңбегі үшін мадақтама грамоталары мен төсбелгілерді өз қолымен табыстады. Және де айта кетерлік жайт, Ермак Сәлімұлы қаламыздың медициналық қызметкерлеріне үй алу ендігі уақытта қолжетімді болатынын айтып, жиналған қауымды қуантып қойды. И в том числе среди медицинских работников, которые нуждаются в жилье. Мы сегодня активно строим жилье. Медициналық қызметкерлердің арасында екі есегінде тұрған азаматтар көп. Өздеріңіз білетіндей, қазіргі уақытта біз қарқынды түрде тұрғын үйлерді салудамыз. Бұл бағдарлама Қарағайлы ауданында жүруде. Бағдарлама бойынша біздің келісіміміз бойынша салынған тұрғын үйлер бар. Сіздерде тұрғын үй құрылыс жинақ банкі немесе екінші сатылы банктермен бағдарлама арқылы үй алатын мүмкіндіктеріңіз бар. Біз қазіргі таңда сіздердің Қарағайлы ауданынан тұрғын үй алуларыңызға жағдай жасаудамыз. Мұның барлығы сіздердің қошеметтеріңізбен қол қойылған мына құжаттар жазылып отыр. Бұл жобаның нақты іске асатыны жайлы ендігіде анық білетін боламыз. Сіздің қолыңыздағы тағы бір алып қояйын. Наши. Мекемемізден бүгін мынадай шара ұйымдастырып отырған бүкіл қала басқармасына рахмет айтамыз. Біздің мекемемізде міне 30 жылдан астам жұмыс істеген Ләйлә Мамырханова Батырбаева деген аға медсестра, жоғары дәрежелі медбике осы мекемеде 30 жылдан артық жұмыс істеген. Сол кісіні бүгін құттықтап келіп отырмыз. Және осы пайдалана отырып, осы шараны пайдалана отырып, өз атынан, мекеменің атынан бүкіл қала медицина қызметкерлерін осы мерекелерімен құттықтаймыз. Алдағы өмірлеріне денсаулық, еңбектеріне жеміс тілейміз. Мереке құтты болсын. Бүгінгі мына шараны пайдаланып, бүкіл қаланың медицина қызметкерлерінің бәрін құттықтаймын. Еңбектеріне жеміс тілеймін. Алдағы уақытта дендеріне саулық, отбастарына амандық. Осы медицина саласында көп жыл еңбек еткенімді бағалап, бүгінгі мына шараға шақырып отырғандарыңызға көптен-көп рахмет. Меня зовут Мейрамкул Базарбаевна. Я закончила нашу Симпластинскую государственную медицинскую академию. 2004 жылдан бері өңірлік туберкулез диспансерінде жұмыс істеп келемін. Медициналық жұмыс өтілім 20 жылдан асады. Біз аса ауыр науқастармен жұмыс істейміз. Қиын әрине дегенмен қолдан келгенше көмегімізді аямаймыз. Қуанышымызға орай туберкулезге шалдығу пайыздық көрсеткіші азайып келеді. Бұрындары жылына бұл дертке 1000-ға жуық адам шалдығатын. 2018 жылы небәрі 200 жағдай тіркелді. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, барлық медицина саласының қызметкерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтағым келеді. На сегодняшний день, если честно сказать, да, заболеваемся уже туберкулезом. Медицина ұғымының біздің өмірімізде алатын орны ерекше. Іс жүзінде халатты еңбек ететін жандар, басқа да кәсіптер өкілдерінен оларды ерекшелендіретін бұл халық игілігіне қызмет ету, бұл қайсарлық пен мейірімділік. Осы қасиеттерін, игі істерін бағалап, қала әкімшілігі біздің өңірдің ақ халатты абзал жандарын әр жыл сайын құттықтап, марапат беруді дағдыға айналдырған. Бүгінде өткізілген осындай бір ерекше мерекелік шарадан халық денсаулығына қарайлап жүрген жандар көтеріңгі көңіл күймен қайтты. Ғалымжан Серікұлы, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Толымхан, ТВ6 телеарнасы. Бүгін бүкіл әлемдік қан тапсыру күні. Біздің түсірілім тобымыз Семей қалалық қан орталығында барып, ерекше науқастардың халін біліп қайтты.
Жыл сайын әлем бойынша 112 миллион адам өзгелерді құтқару үшін қан тапсырады. Бүгінгі күннің басты қаһармандары өз қанын басқа адамның өмірін ажалдан арашалау үшін берген адамдар. Біздің қаламызда түрлі медициналық бағытта керек қан тапсыратын ондаған адам бар. Олар бұл шараға жиі қатысады және бұл үшін ешқандай ақы талап етпейді. Бүгін осы адамдар тағы да қан орталығында жиналды. Бүгін халықаралық донорлар күні. Дәл осы күндері қан орталығы ақысыз келіп қан тапсыруға донорларды шақырамыз. Қазіргі заманның ең жақсы донорлары деп айтуға болады. Оларды алтын эталон деп айтуға да болады. Ақысыз қан тапсыруға донорлар. Әр түрлі жағдайлар болады, бірақ біздің донорлар әрқашан келіп тұрады. Себебі банк, қанның банкін әрқашанда толтырып отыру керек. Сондықтан да тек қана осы донор күні емес, басқа күндерде қала тұрғындарын келіп қан тапсыруға шақырамыз. Ешқандай ақы сұрамай өз қанын жиі тапсырушылардың арасында Сергей Мельниченко бар. Ол 10 жыл бойы қан тапсырып келеді. Бұл мейрам оның да мейрамы деуге болады. Қаны жарап тұрған әр адам міндетті түрде тапсыруы керек. Себебі қан біреудің өмірін құтқаруы мүмкін. Мен қасық қаным қалмайынша тапсыратын боламын. Ал менің қаным бітпейді деп ойлаймын. Өзім Семейде туғам және туғалы осы қалада тұрып келемін. Мен қан тапсырам дегенде жұмысымдағы басшылық ешқашан кедергі келтірмейді. Себебі менің қан тобым өте сирек кездеседі. Біреудің өмірін құтқару керек кезде мені табан астында шақырып қалуы мүмкін. Семей қалалық қан орталығында қызмет етуші дәрігерлердің дені жастар. Сондықтан болар, бұл жерде өзге ауруханадағыдай емес. Әрқашан жайма-жуақ көңіл күй тұрады. Бүгін осы мейрамның құрметіне белсенді қан тапсырушыларды марапаттады. Олардың ішінде Есенбай Бақынбаев, Елена Петухова, Сергей Мельниченко, Алма Жұмабаев және басқалар бар. Ергел Тілеуқо, Нұрлан Оразалин, Марат Сағынбаев, ТВК Алдарнасы. Маусым айының 3-ші жексенбісі денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің күні. Осыған орай Семей медицина университеті госпиталінің жұмысымен танысып қайттық. Ахауатты абзал жандардың жұмысы жауапкершілігі мол және ауыр десек артық айтқанымыз емес. Дегенмен дәрігерлер күннен күнге біздің денсаулығымыз үшін қызмет етіп келеді. Арнамыздың түсірілім тобы барған кезде бірден отаның үстінен түсті. Жылына 2000-ға жуық ота жасалғанмен тәжірибелі дәрігерлерден құралған топ әр науқасқа аса бір мейірімділікпен қарайды. Әсіресе жүрегі сыр берген науқастарға үлкен күтім қажет. Зертханада жылына шамамен 2000-дай ота жасалынат әртүрлі тамырларға. Бұл жаңа тек қана жүрек емес, бас тамырларына, аяқ қол тамырларына, жүректің ырғағы бұзылған кезде әртүрлі оталар жасалынады. Өкінішке орай, біздің ең жас науқасымыз 21 жаста болды, инфаркт миокардадан. Және ең қарт адамымыз 97 жастағы апа болды. Жаңағы қан айналым аурулары жасарып келе жатқанына біз өкінішке орай жылдан жылға куә боламыз. Бұл біздің мысалға жаңағы өмір салты дейді ғой, және тамақтану салты содан байланысты жаңағы бұл қан айналым жүйесінің ауруларын жасарып келе жатқандарын біз бағдарлап жатырмыз. Медициналық госпитальде балалар хирургиясы бөлімі де жұмыс істеп тұр, және ол қаламыздағы жалғыз осындай мекеме болып табылады. Бесіктен белдері шықпай жатып отаға жүгінуге мәжбүр болғандары өкінішті әрине. Дегенмен балалар хирургиясы бөлімінде бүлдіршіндерді толықтай сауықтыруға тырысады. Жүзінен күлкі кетпеген балғындардың денсаулығы әсіресе ата-аналарын алаңдатады. 60 төсектік бөлім. Біздің бөлім 1964 жылдан бастап құралған. Содан бері біздің бөлімде көбінде аурулардың көбі хирургиялық аурулар, іштен туа болған ақаулармен, жүрек пайда болған ақаулармен операциялық емдер жүргізіледі. Жылына
2000-нан артық бала емделіп шығады біздің бөлімде. Операциялық емдер көбінде сол іш қуысында жатқан ақауларға, кеуде қуысында жатқан ақауларға, бас ми қуысында жатқан ақауларға, бүйрек ақауларына операциялық емдер жүргіземіз. Медициналық госпиталь директорының орынбасары Раушан Құсайынқызы бүкіл әріптестерін медициналық қызметкерлер күнімен құттықтауда. Ақ халатты абзал жандар күндемей түндемей адам өмірін құтқарып, денсаулығын оңалтып келе жатқандықтан мейрамдары 30 күн ойын 40 күн тойлап өткізсе де артық емес. Құрметті әріптестер, келе жатқан кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, жанұяларыңызға бақыт, жұмыстарыңыз жемісті болсын, тек қана жақсылық болсын. Жыл сайын маусым айының 3-ші жексенбісі Қазақстанда медицина қызметкерлерінің күні атап өтіледі. Бұл мейрам Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің 2003 жылғы 15-ші қарашадағы жарлығымен бекітілген. Ергет Тілеуқұл, Сұңқар Тауымхан, ТВК Алтарнасы. Қалалық мәдениет сарайында жұмыспен қамту орталығының ұйымдастыруымен бос орындар жәрмеңкесі өтті. Бос орындар жәрмеңкесіне қатысушы жұмыс берушілер 700-ге жуық бос жұмыс орны, оның ішінде 300-ге жуық қызметкерлерге арналған бос жұмыс орнын, және 400-ге жуық жұмыс мамандығына арналған бос жұмыс орнын ұсынады. Сондай-ақ жұмыс іздеушілерге әлеуметтік жұмыс орындары, ақылы қоғамдық жұмыстар және жастар тәжірибесі. Сонымен қатар еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтар бойынша кәсіптік оқыту курстары өз қызметін ұсынады. Жәрмеңкенің кезекті біздің жәрмеңке жылдың басынан бастап, екінші үлкен жәрмеңке қала бойынша өтіп отырған, оның ішінде кіші жәрмеңкелеріміз өтіп отырады, бізде 11 шақты өтті. Сондықтан бұның ең басты мен ойлаймын, осы біздің қаламызда, біз осы біздің тұрғындарға деген бұл үлкен мүмкіншілік тікелей бүгінгі күні жаңа сайтта да бар бұның бәрі қазір бізде, бірақ та тікелей жұмыс берушінің өзімен кездесіп, бәрі жұмыс талабын түгелін біліп, бүгінгі күні өзінің жаңағы жұмысқа деген ынтасымен барып, жаңа жұмыс орнын табу ғой, ең маңызды сол ғой бүгін халқымызға. Сондықтан міне және де біздің қосымша өзіміздің жұмыспен қамту орталығының мамандарының мына бағдарламаның шеңберінде қарастырылған жаңағы белсенді шаралары бойынша жаңағы әлеуметтік жұмыс орындары, өздеріңіз білесіздер қазір міне қаншама біздің жас студенттеріміз оқып бітіріп жатыр, ол кісілерге міне бүгінгі күні жұмыс берушінің алдында өзінің алған мамандығы бойынша жетілдіру үшін жаңағы жастар тәжірибесі қарастырылған. Бұл жоба еңбек 2017 және 2021 жылдары жұмыспен нәтижелі қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасымен және аумақты дамыту бағдарламасы шеңберінде ұйымдастырылуда. Аталған жәрмеңкеге қатысушылар арасында цемент зауыты, ДЭО БАС, ЭКО сияқты ірі жауапкершілігі шектеулі серіктестерімен қатар қаламыздағы электротехникалық, құрылыс және технологиялық колледждері де бар. Қаламызда қалалық бос жұмыс орындар жәрмеңкесі болып жатыр. Бұл жәрмеңкеде қаламыздағы барлық кәсіпорындар, жұмыс іздеушілер, жалпы оқу орындары қатысып отыр. Осы жәрмеңкеде жалпы жұмыс іздеушілердің саны 200-ден астам, оның ішінде қалалық осы кәсіпорындар 30 кәсіпорындардың ішінде үлкен кәсіпорындарды атап өтсе, Қаражыра, Семей машина строительный заводы, Қазполиграф, Семей машина жасау заводы, Семспецнаб, Семей құрылыс материалдары заводы, сондай-ақ оқу орындарынан электротехникалық колледж, құрылыс колледжі, технологический колледж, Семей колледждері өз мамандықтарына биылғы 2019-2020 жылдарға оқу орындарына түсуге түлектерді шақырып жатыр. Бұдан бөлек жұмыспен қамту орталығының мамандары жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек тағайындау, тұрғын үй көмегі және шағын несие беру, мемлекеттік кірістер басқармасы бірыңғай жиынтық төлем бойынша кеңестер берді. Ергет Тілеуқұл, Сұңқар Тауымхан, ТВК Алтарнасы. Естеріңізге сала кетсек, бағдарламамыздың бас демеушісі Тенгри Автокөлік Салоны, Hyundai және Subaru Шығыс Қазақстан облысы бойынша ресми дилері. Бағдарламаның бас демеушісі Тенгри Автокөлік Салоны, Hyundai және Subaru Шығыс Қазақстан облысы бойынша ресми дилері. Тенгри Авто автосалоны Шығыс Қазақстан облысы бойынша Hyundai және Subaru маркаларының ресми дилері. Hyundai автокөліктері еуропалық сапа мен жоғары деңгейлі жайлылықтың белгісі. Hyundai автокөлігін Hyundai Finance бағдарламасымен төмен пайыздық мөлшерлемемен сатып алуға болады. Subaru автокөліктері бұл жапондық құрылым, тұрақты толық жетек, EyeSight көлік жүргізушісіне көмек жүйесі мен қауіпсіздік жүйесінің комплексі. Subaru автокөліктеріне 2 миллион 40 мың 300 теңге
теңгеге дейін жәрдемақы. Көлігіңізді ауыстыратын уақыт келді ме? Трейдин бағдарламасымен өзіңіздің ескі көлігіңізді жаңаға ауыстырыңыз. Мекен жайы Өскемен қаласы, Сәтбаев даңғылы 62-3. Телефон номері 8-7232-203-302. Бүгіндікке келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Амандықта жүздескенше.